Бүгін 19 март Қарақалпақстан Республикасы Мектепке шекімді һәм мектеп білімдендіру министрлігі тарапынан шет елден келіп, елімізге келіп жұмыс істеп отырған оқытушылар һәм жергілікті қалаба хабар құралдары уәкілдерімен біргелікте Мойнақ районына пресс-турға жол алдық. Бұнда текарғы мақсат ең шеткі аймақ саналған Мойнақ районында білімдендіру тарауында алып барып отырған реформаларды жақыннан таныстырудан ібарат болады. Ең бірінші манзіліміз бұл 10-ші салы мектепке шекемгі білімдендіру шөлгемі, сондай-ақ 4-ші салы ұлыма орта білім беру мектебі болады. Министрлік тарифіне шөкеместірілген пресс-турдың ақырғы манзілінде тұрмыз. Яғни сіз көріп тұрғаныңызда Кемелер қабірстандамыз. Бұнда шетелі оқытушыларымыз ханде қалаба хабар құралдары уәкілдерімен біргелікте Кемелер қабірстанын саяхат етіп жатырды. Сондай-ақ Арал теңізі тарихы музейімен жақыннан танысып, Аралдың қандай дәрежеде толып тасқаны хақында да толық мағлұматтарға ие болмақта. Азиздер, ұсыну менен пресс-турымыздың өз жұмағына жетті. Ытбарларыңыз үшін